Қарағандыда қаз дауысты би фильмінің тұсауы кесілді. Дала данышпан туралы түсірілген туындының премьерасын тамашалауға жиылған жұрт залда интересті. Фильмнің қоюшы режиссері Дана Бидің мемлекетшіл тұлғасын өмірі мен қайраткерлігін көрерменге қызықты етіп жеткізуге тырысқан. Сценарий авторы ел аузындағы аңыздар мен Ресей және Қытай мұрағаттарында сақталған жазба деректерді пайдаланыпты. Басты рөлді Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қайрат Кемалов сомдайды. Киноны талғампаз көрермен жылы қабылдады. Шығармашылық топ бір айдың ішінде 8000 шақырым жол жүрген. Түсірілім Қарағанды, Павлодар, Қызылорда және оңтүстік Қазақстан облыстарында жүргізіліпті. Жаңа деректі фильм алдағы уақытта отандық телеарналардан көрсетіле бастайды. Деректі фильм деген ол адамсыз ғой негізі, құжаттар жаңа. А мен мына қойылымдық сахналар қойдым, жаңа актерларды ойнатып, сонда 30 актер қатысты. Енді 60 адам жұмыс істеді бұл фильмде, 60 адам бір жарым айдай жұмыс істеп, соны шығардық. Енді қазақ фильмінің мықты мамандары барлығы жұмылды, актерлар жаңа көрдіңіздер қанша үлкен актерлар қатысты.